Достар, сәлем! Карантин кезінде көбіңіз компьютер алдында немесе телефон көп қолданасыздар. Бүгінгі сұрақтар. Ағылшын тілін жақсартқыңыз келе ма? Өте жақсы сапада кино көргіңіз келе ма? Бұрын көрмеген, естімеген кино сериалдарды көргіңіз келе ма? Ақшта не көретінін білгіңіз келе ма? Ендеше мына видеоны соңына дейін көріңіздер. Артықшылығы. Кез келген уақытта ұнаған кино көре аласыз. Көшіріп алып ыңғайлы кезде көре аласыз, мысалы поезд немесе ұшақта. Сіз біраз кино көрген соң Netflix сізге ұнайтын кино ұсынады. YouTube-та жарнама болса, Netflix-та бірде бір жарнама жоқ. Жаман жерлер де бар, интерфейс ағылшын тілде, бірақ қиын ештеңе жоқ, көп қолданатын сөздер. Екіншіден, сервис ақылы 8, 10, 12 евро, бірақ бір ай тегін көруге мүмкіндік береді. Егер одан көп уақыт көргіңіз келсе, төлемей алдайым десеңіз, әр ай сайын басқа аккаунттан кіріңіз. Бірақ бір айға жетпей жазылудан кету керек. Мысалы, 25 күннен кейін жазылудан кету керек, әйтпесе төлеу керек болады. Айтпақшы, неге 3 баға? Алғашқы екеуінде формат HD, ал қымбаты 4K көруге болады. Ал ең арзанында тек бір құрылғымен көруге болады. Кішкене статистика. Netflix компаниясы 1997 жылы ақшта құралған. Қазіргі уақытта 139 миллион жазылушы бар. Барлық видеолар 4K форматта. Ағылшын тілін білмей көмек керек болса, субтитрлар бар. Netflix өте әдемі және ыңғайлы. Қара-қызыл түсті интерфейстен шыққың келмей қалады. Таза демаласыз. Тек попкорн алсаңыз болды. Netflix өте ақылды. Сіз қандай кино сериалдар қарасаңыз, соған байланысты басқа видео ұсынады. Ол алгоритмді Netflix компаниясы 1 миллион долларға сатып алған. Сізге ұсынатын жанр бойынша. Мүмкін бір актер ұнаған шығар, сол актердің де басқа киноларын ұсынады. Жоғарғы жағында сіз бұрын көрген плейлист болады. Ал аяқтамаған видеоны ашсаңыз, сол тоқтаған жерінен бастап көресіз. Өте ыңғайлы, ақылды сервис. Бір аккаунттан сіз телевизордан, смартфоннан да көре аласыз. Егер серия бітсе, 5 секундтан кейін келесі серия басталады. Ал ең қызығы, бағана айтқандай, Netflix-та бірде бір жарнама жоқ. Ойлаңызшы, 21-ші ғасырда ондай мүмкін ба? Даже менде реклама бар. Айтпақшы, мына видеоға лайк басыңыз және басқалармен бөлісіңіздер. Тек техника туралы жаңа ақпарат, тек қазақша тілінде жазылыңыздар. Және соңғы басты артықшылық, ол кішкентай балапандар үшін контенті бар. Тек бүлдіршіндер үшін. Ал сіздер білесіздер, кішкентайлар тілді тез меңгереді. Яғни ағылшын тілін Netflix арқылы тез жетілдіріп алуға болады. Ал енді осыған қалай қосылатынын қараңыздар. Тіркелу үшін ең бірінші сайтқа кіріңіз. Мен смартфоннан кірдім, электронды поштамды жаздым, 30 күн тегін батырманы бастым. Сізге 3 тарифті жоспар ұсынады. Біреуін таңдаңыз. Аккаунтқа пароль ойлап табыңыз. Енді төлем картаны байлау керек. Ақша жоқ болса да, картаны мен байладым. Бірақ ескеріңіз, 25 күнге дейін жазылудан шығу керек. Тағы қолданыңыз келсе, басқа аккаунттан қосылыңыз. Соңында жазылуға келісу керек болады. Сіз тіркелген поштаңызға хат келеді. Соны растаңыз. Соңында қандай құрылғымен көретінін таңдаңыз. Мен Smart TV және смартфон деп таңдадым. Кім көреді деп сұраватыр, бірақ ол маңызды емес. Қосылды, ашылды, алдыңызда екі профиль. Сіз және балаларға арналған контент. Көп кино видеолар ағылшын тілінде. Егер орыс тілде көргіңіз келсе, іздейтін жерде Россия деп жазыңыз. Сонда кейбір кинолар орыс тілінде болады. Ескеріңіз, ақша төлегіңіз келмесе, 25-30 күнге жеткізбей жазылудан бас тартыңыз. Ол үшін мына әдісті мұқият қараңыз. Сол жақ батырманды басасыз, аккаунт деген батырманды таңдайсыз және cancel member дегенді басу керек. Сізден тағы да сұрайды, оны растайсыздар. Осымен Netflix туралы қысқаша ақпарат тыңдадыңыздар. Егер ұнаса, лайк басыңыздар, ойларыңыз болса, комментте жазыңыздар. Сау болыңыздар! Это не儿戏.
қайтсын. Welcome to the Jungle Cruise.